сау есімді ұрлайды, оның қиылған айсыы. Керім бәрінен сұлу, керім бәрінен сұлу. Оның әр қимылын білем, бірақ келуге де қасына кедергілер көп сондай. Сау есімді ұрлайды. Сау есімді ұрлайды. Себебі қалай ұрламайды? Ол қызды көресің, көргеннен кейін жаңа қиылған барлық жерінен қалырайсың, саған көзін айт, қасын айт, немесе қиылған шашын айт. Және сен оны көріп, сен күнделікті дегенде адам емессің, сен сол қызбен болғың келеді. Былай өмірде болғың келеді деп андай бірден ойламай қойыңыздар. Мүмкін солай да білмеймін енді. Зак, сен қалай жаздың негізі? Болғың келеді ғой негізі. Болғың келеді, болды. Сондықтан сен шатырың істемейді. Ол шатырын кетіп қалған. Ремонттауға ол ешқандай сенде күш жоқ. Ешқандай қаражат та жоқ, тылсым күш те жоқ, оны бірден бейт. Оңдай жолға кетіп қалды, болды. Демек, ол қызды ол шатырды оңдай алатын тек анау қыз ғана. Сондықтан сол сау есімді ұрлап, ол қыз жүреді әдейсенмен ойнап. Оның әр қиымын білем, әр қиымын білем мен ол қыздың. Қалай қозғалатын, қалай жүргенін, қалай жүретінін. Мен оны танимын деген әңгіме ғой. Бірақ келуге де қасына кедергілер көп сондай. Кедергілер оғанда сыртта кедергі емес, а өзінің іште кедергілерім. Сенімсіздік. Бұл басқа қандай кедергі. Кедергі тек мына жерде. Дегенмен олай нет. Менде, мен дедім жоқ, байлайтын оны оңай. Тебірентіп биге шақырайын десем, әдемі сөйле алмаймын. Олай, оңай. Дегенмен ол айнит. Деген менде мәтін бар, сол осылай басталады. Дегенмен ол айнит. Әңгіменің бәрі сол өзіңнен мүмкін сен үшін ғана бір саты бигірек тұратын. Егер сен жігіт болсаң, қыз жайлы. Ол мүмкін FIFA, мүмкін сен FIFA ойнайсың, бірақ ол FIFA-ны жақсырақ сенен ойнайды. Бір саты жоғары. FIFA қыздар ол мүлден бөлек әңгіме мысалы. Бұлар дүнияға қарайды мысалы. Одан бөлек білімді қыздар бар. Сенің біліміңе қарағанда сенің білімдірек. Жоқ, мүмкін сен үшін деймін да, мүмкін сен үшін жоғары болуы мүмкін. Бір сыртынан қарайды, не, саспа дейді. Бар дейді, сындыр дейді мысалы. Иллюзия. Ғашықтықтан басың айналып кетеді де, сосын ойлайсың, дейсің де. Бірақ негізі өмірде кішкене өз-өзіңе сенімдірек болсаң, әдемі сөйле алмаймын сол жаңағы бейтіп, дегеннен сол тілің жұртып қоясың да. Қыздар құлақпен жақсы көреді деген әңгімеге бар ғой. Оның әңгіме бар негізі, кең таралған, оған мүмкін біреу сенеді, біреу сенбейді. Бірақ менің өзім байынша ондайға өмірде көп мән бермейді кем. Енді қасына жақындайын десем, сол осы басындағы жаңа айтып көткен сөздер мазалап тұр. Окей, менің партиям, так, еске түсірейін, не жайында келіп? Ұмытайық жерді, одан биік алайық, бірден ғайып боп қиялдарда аунайық. Деуге айтшы, деуге айтшы, неге қиын? Мен онымен білегім келеді, бірақ дегенмен ол айнит. Менің текстімді негізі аса қатты үлкен терең ештеңе жатқан жоқ негізінде. Бұл жаңағы ең басты оқиғаға алып келетін
ненің бірі, жағастырушы заттың бірі осаналады. Мысалға, я негізі. Бұлайша айтқан кезінде бұл сол оқиғаның шарықтататын шегі. Сол осы болып жатқан оқиғаның бәрін бүйтіп, осылай болып жатыр екен. Бірақ та негізінде менің ойымша негізі ол айнитін сияқты деген сол сенімсіздіктің белгісі. Сонда кейде ғашық болған кезінде мүмкін одан мін таба алмай қаласың. Бірақ өзіңде мін көп болғандықтан кейін сен оны ойлайсың, ол идеал деп. Сол идеалдың құрғанын бастап, сен оны ойлайсың, ол саған қазір қарамайды, оның қол жетімсіз, ол сондай. Сол себептен менің жаңағы арманым осы, бірақ та ол айнит деген сияқты қып ойлар кетеді. Сонда негізі бұл бірінші ғашықтықтардың сезімдері ғой, бірден көз көрмей қалатын кезің. Ғашық болып қатты қалап, қатты кездесіп, қол үшін саусағын тигізген кезінде дене түтіркеніп, денеде бір андай балына кететін сәттер де, мысалы. Я, соған жетпей қалғаннан кейін іштей бүйтіп андай болады ғой, бір затты қатты қалап, бір армандап тұрған зат болмай қалған кезде, күйіп кеткен кезде іштей андай бір қалай айтқан кезінде сенің мақсат қойып орындайтын планыңның андай ниетіңнің бір несі бұзылып қалған сияқты болып қалады да. Сонда и содан кейін сен іштей мүмкін комплекс жинап қалуың мүмкін, ол кесірі немесе мүмкін сондай бір ауытқулар кетіп қалуы мүмкін өзіңе деген баға беру жайында, самооценка жайында мысалы. Сол осы негізі ашық барасаң осындай мағынасы бар. Бірақ та сен мүмкін сен ойлағандай емес болуы мүмкін, одан да жеңіл болуы мүмкін. Немесе мүлдем басқаша болып келуі мүмкін. Оны уақыт өте келе адамдар түсіне бастайды. Сол себептен айтатын әңгіме осы, мен серьезный айтып қалайын да. Айнит өкпеге толы бұл бекке. Солай 8 рет қайталанады ары қарай. Неге ол өкпеге толы бұл бекке? Бұл дегеніміз ол бізге тек бұл дегеніміз міндетті түрде өкпелеп жүрген қыз емес. Сырттан қарасаң солай көрінеді. Бірақ ондай еместер де бар. Саған қайсысы ұнайды? Маған екеуі де ұнайды. Адам бөлінбейді ғой. Ең бастысы оның ішкі жан дүниесі бейді тыңқ етіп. Точкасын басып жетіп алу. Бәрібір сан жоқ қой. Ол үшін әдемі сөйлеу керек. Жоқ, мен әдемі сөйлей алмаймын. Олай оңай. Сәлем. Мен есім Эйзи, мен қазір өзімнің мәтінімді түсіндірем. Қалай еді? Манадан бері айтып едім, сен жайында алдынан атып шықтың, енді қалды бәрі жайына. Я, солай жайына, мен одан бері қайынайын, қашан айналады екем деп сенің байыңа. Я, сырт келбетіңе әңгімем жоқ, бірақ шашыңның астындағысына менің күмәнім бар. Менен олай айнылма, бәрі бір қаша алмайсың, болды өткені саған түсіндіретін менің бір қуаным бар. Окей, мен балдармен көшеде келе жатамын. Төрт жігіт бар қасымда. Сосын бүйтіп келе жатсам, ана қызды көріп қаламын. Сосын айтамын, банадан бері айтып едім, сен жайында алдынан атып шықтың, енді қалды бәрі жайына. Негізі біз базыға беруге баратып едік. Соның бәрі қалып қойды да, балалар кетіп қалады, бүткіл жағдайдың бәрі қалып қойды. Мен базаға бармайтын болдым, мен ана қызды көріп қалғаннан кейін сол қызға барамын. Ол кішкене бүйтіп, деп мынандай сөмкесі бар, бүйтіп шашым бүйтіп дейді. Сосын айтам, я, солай жайында, мен одан бері қайынайын, одан бері қайынайын. Одан бері қайынайын. Қашан айналады екемін деп сенің байыңа армандап, мен қашан сенің байың болады екем. Сен сонда ол танисың ба? Иә, танимын. Иә, былай сырттан көріп армандап жүрген қызым ғой. Мен оны, бірақ байыңа дейтін ол қандай, тек қана ақша емес қой. Мүмкін мен махаббат жағынан бай шығармын, сезім жағынан бай шығармын. Оны әркім өзі түсінеді. Айнымай қой, сен бәрібір ешқайда кете алмайсың. Өткені саған түсіндіретін менің бір қуаным бар. Өткені менде
әндер жетет, қу әндер. Еп, мен сондай жаман-жаман баламын. Бірақ, егер ол маған қараса, мен ол қызы бақытты қылам. Мен ұқпайым, не ұнайды, тым қиын талдап көрсең, біресе бұлай, менің жүрегім алдар көрсе, түйсігім дана көрсем, тек мистікен бала өсер, сүйсінген адам өзіне қисығым бала төзет, құрттың қотағы, құрттың қотағы, құлшынысын бол түсен, құрттың қотағы, ойлама мені осал біреу деп, жылап көз сүртпейм мен жәстейм деп, қиялдың бәрін кейін беремін деп, кішкене жоғардан қарайтын дейді. Андай сумкаға сиятын үйті бар қыздар болған да. Чихуахуа. Чихуахуалар бар андай. Нелерінен қымбат киім киіп алады да, сосын кейін өздерін қымбатсынап. Сол қыздарды андай кішкене сыртынан қарайсың да, ойлайсың, ол күнге өкпелеп жүр деп. Жалпы бұл өлең негізінде сондай қыздарға жолай алмай жүрген жігіттер жайындағы өлең ғой. Негізінде ше. Сол үшін мен айтам да өзіме, мен ол қызды қатты бағалап тұрған жоқтым да, мен өзіме баға беріп тұрмын бұл жерде. Яғни менде таңдау көп деген сияқты шынымен. Яғни мен жүрекпен таңдай берем, бірақ жүрегім алдап кете береді. Ана ұнайды білесе, ана ұнайды, бәрін айт маған, не айтады дейді. Ойланып қалдым да, неге мен түйсікпен мәңгі уақыт түйсіктің арқасында жүремін деп сөйтсе, түйсігім менің көсем екен де, түйсігім сүйлейді екен де, ары бері жанды жүрген жерлеріне деген сияқты. Сол үшін ойланып қалдым да, андай сол түйсігіме сеніп жалпы жүре берейін. Одан кейін кішкентай кезімнен андай мистіктен ғой, аңшы, бала бар ғой, кішкентай кезімнен мистіктен ғой, мистіктен. Андай мен істеп алды да, айтады сөйтіп, мистіктен де, сосын өскен де, қорықпайды ғой ештеңеден. Сосын айтады да андай, жалпы адам өзіне сүйсінеді ғой, бірақ сүйсінген де ол өзін андай күшті ғып көрмейді да, ол өзінің бүкіл кемшіліктерімен бірге қабылдайды да, сол үшін ол қисығын балап төзеді де өзіне. Сол адамды сүйсінген деп айтуға болады да, бәрін бүйтіп ішіме жиналып андай мен мықтымын деп тұрамын да өзімше өпше, тәбе айтамын деп өтеді дейді. Ал мен рухым түріптайды ғой тұрған жерінде. Барам андай бәрі шашылып қалады. Сонда да мен өзіме андай күмән жоқ та, мен ойлаймын да ана қызда бәрі деп, сосын қызға айтамын, мен құрттың ғой тағы. Мен сенің жаныңа бүйтіп барып тұрсам, сен бәрін құрт жердің, мен құлшындысың болды, сен мен қазір сөйлесіп бірдеңе істеуге, бірақ сен құрттың ғой деймін да. Құрттың ғой деймін тағы. Айтамын да андай барған сайын құрта береді да, мен өзім жинай алмай жүрмін да, сол үшін құрттың ғой тағы да. Андай бірінші рет құрттың ғой емес та, екінші рет құрттың, сол үшін құрттың ғой тағы. Құртып жібергеннен кейін мен жылағанымды көрсеткім келмейді да, андай бүйтіп мен айтамын да, мен жылап жатқан жоқпын, мен деп істеп жатырмын деп. Мен андай жылап көзімді сүртіп жатқан жоқпын, мен деп істеп жатырмын, сен ойлама, мен негізі әлі мықтымын деймін да уже. Сөйтіп айтамын да, одан кейін мен ертең келемін деймін. Андай қиялым бәрін жинап аламын да, сосын үндеу үшін ертең келемін деймін, саған бәрін айтсам ертең деймін, бірақ ертең. Сондай жігіт анау. Ба, яу, менің көңілім кетті сол, за, я, сенің өмірі ердім сол, ғыңнан тек қалап едім сол, бір түнде аян кеп қылсаң. Негізі, мен бұлай ойлағам ғо, мысалы, сен ойлайсың да, балар болады, который сондай қыздарды өтіріп жақтартпайды ғой, мысалы, жігіттер. Түху, андай қыздар неғып өтіп жүреді, неге ондай қыз деп, немеге қыздар андай өтіріп FIFA болып жүреді деген сияқты. Сол кездер, бірақ іштей сондай қыздар жақсы көреді, балалар. Сондықтан нағыз, нақты жақсы көретін, ұнататын ондай қыз жоқ, бірақ миында сондай қызды елестетеді. Сондықтан айтады, бая менің көңілім кетті сол, зая сенің едім сол, мен барлық миында отырамын. Бір түнде аян кеп қылсаң, түсінде келсең сондай қыз. Ол идеалды өзі елестетіп ап, өзі соңынан сол іздеп жүрген болып тұр. Бір түнде аян кеп қылсаң деп басында сондай бір нұсқа болды түсінген. Екінші нұсқасы. Бит бастадың ғой. Екі А, екі. Қайта ойнатып тұрсың. Ол бағандан бері сен бүкіл ән бойы мен ойладым. Сен автор ретінде бүкіл ән бойы
сен сол қызға деген сезімді айтып баттың да, қалай сен оған жете алмай жатсың, қалай сен оны сырттай жақсы көресің, бірақ та ол андай қыз, сондай өкпеге толы, бике, бірақ та жақындай алмайсың, бірақ та алдыңда бір күні келіп, ол сен пыңқ деп сюжетті төңкеріп жібердің да, ол қызды мүлдем алып тастадың оның өмірінен. А қалай алып тастадың, оны әртүрлі қылып ойлай беруге болады. Ол көшіп кетуі мүмкін бір жаққа, ол немесе сонда айтады, байау менің көңілім кетті сол, зая сенің өмірі ердім соңынан, өйткен сен қазір жоқсың, сондықтан бұның бәрі зая болды, бұл сезімнің бәрі. Соңынан тек қалап едім сол, біртінде аян кетіп қалсаң, енді мен соны қалайым. Сен кетіп қалсаң да менің бәрі ойымда барсың, сен менің түсіме қып, бір белгі беріші, өтініш.